Биыл Атырау облысы бойынша 94753 оқушы жазғы демалысқа шығады. Олардың 80%-ы, яғни 75000 бүлдіршін шипажайлар мен тынығу лагерлеріне барады. Мектеп оқушылардың жазғы демалысын ұйымдастыруға 140 миллион теңгеге жуық қаржы қаралып отыр. Ол жөнінде облыстық білім басқармасы өткізген баспасөз мәслихатында сала басшысы мәлімдеді. Демалыс орындарынан өзге балалар үшін түрлі үйірмелерді қамтитын орталықтар жұмыс жасайды. Сондай-ақ 120 мектептің жанынан оқушылардың күндізге демалысы ұйымдастырылды. Әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың балалары түгелдей шипажайларға жіберіледі. 40 бала Италиядағы Адриат теңізі жағалауында саулықтарын түзесе, 1300 оқушы облыстағы және облыстан тыс жерлерде тынығатын болады. Қала сыртындағы лагерлер дегеніміз бұл Железноводскідегі Геолог Қазақстан, өзіміздің Тұлпар, Жасөркен, Арай лагерлерінде. Биылғы жылдың ерекшелігі осы әр аудандағы аз қамтылған отбасыларының 10%-ын осы Геолог Қазақстанда демалуды жоспарлап отырмыз.